сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабақтың тақырыбы роботтарды құру мен оның бағдарламалар сақтамасы, робот техникасының пайдалану салалары түрлері. Сабақтың мақсаты осы тақырыпты игере отырып, сіздер робот техникасының негіздері мен пайдалану салаларын олардың түрлері туралы ақпаратқа ие боласыздар. Сонымен қатар роботтарды құру барысында заңдылықтар олардың бір-бірімен ұқсастықтарын көреді екенсіздер. Қазіргі кезде роботтардың көптеген түрлері бар. Олар әртүрлі ортада қолданылады, әртүрлі мақсатта, әртүрлі бағыттарда қолданылады. Соның ішінде дегенменде роботтардың үш бірдей жерлері, бірдей жақтары, ұқсастықтары яғни бар екен. Әр робот механикалық негізгі құрылғы рамада тұрады. Сол раманың түрі қолданатын мақсатына қарай өзгеріп отырады екен. Мәселен, су лай жерде жүретін роботтардың дөңгелектері темір орнатылатын болса, тік-тік кеңістікте, тегістікте жүретін роботтар дөңгелекті болып өзгеріп отырады екен. Мәселен, және жазық табанды болуы да мүмкін. Осы рамалары ұқсас болады және оның мақсатына қарай әртүрлі болады екен. Әр робот электр бөлшектерден тұрады. Сол себептен сол бөлшектер робот жүйелерін толығымен бақылайды. Шынжыр арқылы жүретін робот алсақ, сол шынжырды жүргізу үшін күш керек. Ол күш электр қуаты ретінде келіп, сымдар арқылы өтіп батареядан сақталады екен. Әрбір дербес құрылғы қазіргі таңда батареяның негізінде жұмыс жасайды. Барлық роботтар кішкене болса да компьютер кодын керек етеді. Әрбір роботты қолданушы тұлға оған арнайы программа жазады. Сол программаның негізінде роботтар жұмыс жасайды алады екен. Оның қаңқасы мен басқа да мүмкіндіктері, егер оның коды дұрыс жазылмай, дұрыс жұмыс жасамайтын болса, онда ол текке тұрған робот деп тануға болады. Роботтың құрамдастары қуат көзі. Қазіргі кезде ең көп қолданатын батареялар қуат көзі ретінде қолданылады. Батареялардың көмегімен роботтар жүріп тұрып тапсырмаларды орындай алады екен. Әлеуеттік қуат көзі. Пневматикалық сұйылған газдар ретінде күн энергиясы, гидравликалық сұйықтық ретінде маховик энергиясын сақтау, органикалық қоқыс, анаэробты асқорту арқылы қалдықтар, адам жануарларының фекалиялары әскери тұрғыдан қарағанда кішкентай жауынгерлік топтардың фекалиялар энергия ретінде қайтадан қолданыла алады екен. Робот техникаларының пайдалану салалары бойынша роботтар адамдар жұмыссыз қалдырады ма? Осыған байланысты бейнеробты көруді ұсынамын. Қазіргі заманның топ 10 робо мамандықтарын көрсететін боламыз. Қазіргі заманды робототехниканың заманы деп сенімді айтса болады. Ешқашан шаршамайтын және демалуды қажет етпейтін роботтар кез келген жұмысты күніне 24 сағат, аптасына 7 күн істей алады. Бұйрық ретінде жазылған программасы болса болғаны. Міне мысалына керемет робот күзетші. К5 атты күзетші роботты K-Night Chop компаниясы жасаған. Ол бейне камера, лазерлік қашықтықты өлшеу, радар, микрофон, GPS және жылуды сезгіш құралдармен жабдықталған. К5-ке ғимараттар мен көлік тұрақ орындарын сенімді қалдырса болады. Ал егер сіз осындай робот күзетшіні қаласаңыз, лайкты баса отырыңыздар. Кітапханашы робот. Үлкен кітапханаларда адамдар іздеген кітаптарын бірден таба алмайды. Осындай уақытта роботтың көмегіне жүгінсек, бірнеше минуттың ішінде іздеген кітабымызды оңайлықпен таба аламыз. Бұл роботтар көптеген сынақтардан өтіп, жоғарғы деңгейдегі құрылғы деп мадақталған. Тасымалдаушы дрон жүктерді жеткізу қызметі үшін таптырмас құрылғы. Адамдардың қызметтік орнын басқан роботты биылғы жылдан бастап қолдана бастады. Түрлі заттарды тасымалдауға арналған робот Жаңа Зеландиядағы пиццерияның қызметкерлерімен жұмысқа алынды. Олар осы құрылғының көмегімен пиццаларды үйлерге жеткізе бастапты.
Қойма роботы. Қоймадағы жүкті бір орыннан екінші орынға қозғалту үшін ойлап табылған құрылғы. Жұмысшыларға айлық төлегеннен гөрі осындай құрылғыларды сатып алып, өз жұмыстарын ілгері жүргізіп жатқан компаниялар көбейіп жатыр. Мысалы, 2015 жылы қытайлық бірталай компаниялар жұмысшыларының 90%-ын осындай роботтарға ауыстырған. Бақташы робот. Бұл құрылғыны жасау үшін Сидней университетінің ұстаздары аянбай тер төгуде. Құл темір сынақ кезеңінің нәтижесінде мал бағуға, заттарды орнынан жылжытуға және бау-бақшаға қарауға өте тиімді болып шықты. Киберфермерші. Фермерлік шаруашылықты жандандыру үшін бұл салада роботтардың бірнеше түрі дайындалған. Бау-бақша жемістерін егіп, оны баптап, жемісін теріп алуға жағдай жасайтын құрылғылар фермада таптырмас көмекші болады. Бау-бақша техникаларының қатарына қосылған тағы бір робот ол H-Bot. Оның қызметі бақшаны химиялық және механикалық тәсілмен барлық арамшөптерден арылту, сонымен қатар егін топырағын тыңайту. Қарт адамдарға қызмет ететін роботтар. Бұл роботтар қарт адамдарға төсектен тұруға, мүгедектерге арналған креслаға отыруға және ваннаны қабылдауға көмектеседі. Уақыт өте келе роботтар олардың қашан дәретханаға барғылары келетіндігін де болжай алатын болады. Ал бұл робот осы жылдан бастап жұмысқа кірісетін болады. Ерекше құрылғыны жеке робот емес, тұтастай асқана деп санауға болады. Аспашының орын басатын роботын адамға сәйкестендірілген екі қолы бар. Осы екі қолының көмегімен ақылды құрылғы мәзірде тапсырыс берген пәрмен бойынша бұйрықты орындайды. Адам қанша уақытта дәмді ас әзірлей алса, робот та дәл сол уақытта және тура солай дәмді тамақ жасауға қауқарлы. Жауынгер робот. Бұл робот аралар тыңшының қызметін атқару үшін жасалды. Оған қараған сәтте кәдімгі жәндіктен айыру өте қиын. Тыңшы жәндік соғыс жағдайында және әскери оқу жаттығуларында өте тиімді. Хирург робот. Соңғы 17 жылда Da Vinci хирург роботтарының көмегімен әлем бойынша 3 миллионға жуық науқасқа ота жасалды. Аталған электронды көмекшіні кардиологияда, гинекологияда, сондай-ақ тамыр және жалпы хирургияда тиімді пайдалануға болады. Da Vinci дәрігерге ота жасау аймағын HD сапада көруге мүмкіндік беретін хирургиялық жүйе. Ол ота аймағында кедергісіз жұмыс жасау үшін кішкентай пішінмен жасалды. Бұл роботтың шеберлігін мына жүзімді кесіп, тігу процесін жүргізу сәтінде байқаса болады. Мамандар 20 жылдан кейін адам істейтін жұмыстардың тең жартысын роботтар атқару мүмкін деп отыр. Бірақ бұл адамдар жұмыстан шығып барлық жерде жаппай жұмыссыздық пайда болады деген сөз емес. Елбасымыз айтқандай, болашақта барлық қиын жұмысты компьютерлер мен роботтар атқарады. Біздің мамандық туралы барлық түсініктеріміз өзгереді және мүлдем жаңа мамандықтарға қажеттілік туады. Ал сіз бұл жайлы не ойлайсыз? Пікір алыңыз. Сонымен роботтар қазіргі таңда көптеген салаларда қолданылады екен, иә? Тұрмыстық, инженерлік, техникалық, әскери бағытта, сонымен қатар білім беру бағыттарында, салаларында көптеп қолданылады екен. Адамның жұмысын да алмастырып келе жатыр. Келесі тапсырма OPKZ платформасы арқылы роботтың түрлеріне тоқтала өтіп, оларды қолданумен таныстырамыз және үй тапсырмасын көрсетемін. Робот бұл адамның моделі, иә, кез келген робот қатералдыларды және адамдар мен жануарлардың сезім мүшелерінің қызметін көшіруге болады екен. Яғни роботқа бионика сияқты қолданбалы ғылымның қағидаларын қолданамыз. Лондонда өткен роботтардың түрлеріне назар аударыңыздар. Thank you.
өте көз тартарлық, әрбір баланың зейінін шақыратын, зейінін ашатын, өз назарын аударатын құрылардың бірі болып табылады. Қазіргі таңда білім беру орталарында да әр түрлі сыныптарда осы робототехника сабақтарын, курстарын қолданады. Мектепке дейінгі білім беру орындарына да осындай роботтармен жұмыс жасаса, баланың қызығушылығы артады деген сөз екен. Үй тапсырмасы. Роботтың қандай түрлері бар? Жазу қажет. Түрлеріне сипаттама беру керек. Сенсорлардың көмегімен сыртқы және әлемнен ақпарат қандай не команда қабылдау. Бұл жерде сенсор әрекет ойлау деген анықтамадан тұрады. Роботтың негізгі түрлері жоғарыда мен атап өткем. Өндірістік робот түрлері, яғни суретте көріп отырғанымыздай, өндірістік өнеркәсіптердегі өз үлесін қосу. Медициналық, хирургиялық ота жасау, тамырға дәрі егу, массаж қызметтеріне осы роботты қолданады екен. Тұрмыстық робот адамның өмірін жеңілдетіп, көмекші рөлді атқарады. Әскери робот әдетте қашықтықтан басқарылады және ерекше қауіпті жағдайларда адамды ауыстыра алады. Бұл роботтарға робот мина тазалаушы, робот танк, робот санитар және тағы басқа түрлерін мысал келтіруге болады. Робот мұғалім мұғалімнің көптеген қызметін атқарады. Мысалы, дауыстап оқиды, бірнеше тілде сөйлейді, тапсырмалар бере алады. Мұндай роботтар әзірше адамның эмоциясына жатып, ол сияқты ойлай алмайды. Оқушылардың ынталандыру, сыныпты басқару сияқты қызметтерді орындау қолынан келмейді екен. Тек қана жоғарыда айтып өткендей, программалардың кодырымен жұмыс жасау арқылы жүргізіледі екен. Қызықты мәліметпен таныса отырыңыздар. Қорытынды күнделікті өздерің күнделікті өмірде теледидардан немесе интернеттен көріп жүрген роботтар тізімін жасау керек. Бұл үй жұмысы. Күнделікті өмірде теледидарда интернетте қандай ақпарат роботқа байланыса аласыз, соны жазу керек. Оны роботтан қай түрлерін жатқызасыңдар. Егер сендер білетін роботтар жоғарыда айтылған түрлерін ешқайсы жатпаса, онда атқаратын қызметіне қарай жаңа роботтың түріне атау беруге болады. Өздеріңді роботты құрастырушы инженер командасы деп есептеп, төменгі тапсырманы орындаңдар. Күнделікті тұрмыстағы адам қызметін бірін ауыстыратын роботтың жобасын ұсыну керек. Қандай қызметті робот жасаса деп ойлайсыздар, сол туралы жоба құру қажет. Өздерің ұсынған роботтың атқаратын қызметін тізіп жазу қажет. Роботтың сол роботтың үлгілік сызбасын салу қажет. Роботтың жалпы түрі қандай болады, иә? Және жаңа роботтың түріне атау беру керек. Келесі тапсырмасы төменде берілген тақырыптар бойынша зерттеу жобасын орында. Тақырыптар берілген, зерттеу жобасы бүгінгі күннің әскери роботтары осы сұрақтарға жауап бере отырып, сіз зерттеу жобасын құрыңыз. Бағыттары осы сұрақтарға байланысты болады. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.